Таразда оңтүстік өңірлік қолбасшылығында командалық штабтық жұмылдыру жаттығу өтті. Жиын барысында әскери басшылар аумақтық қорғаныс бөлімшелерінің іс-қимыл тетігі мен алгоритмін пысықтады. Аталмыш шара оңтүстік өңірлік қолбасшылығы әскерлері штабы бастығының басшылығымен өтті. Командалық штабтық жұмылдыру жаттығуларына түрлі мемлекеттік құрылымдардың, Жамбыл облысы әкімдігінің, облыстық қорғаныс істері департаментінің, төтенше жағдайлар органдарының, шекара қызметінің, ұлттық ұланның өкілдері қатысты. Дегенмен оқу жаттығудың негізгі қатысушылары командирлері бастаған оңтүстік өңірдің аумақтық қорғаныс бригадалары болды. Жамбыл облысы аумақтық қорғаныс бригадасының ең маңызды міндеттерінің бірі ерекше кезеңде маңызы бар объектілерді қорғауды өз мойнымызға алып, тұрақты әскерлерді осы міндеттерден босату. Жалпы алғанда қауіп туындаған жағдайда қарулы күштер өздерінің кәсіби жауынгерлік міндеттерін орындайды. Ал аумақтық қорғаныс бөлімшелері халықты қорғау, елді мекендерді, әскери және мемлекеттік маңызы бар объектілерді қорғау жөніндегі функцияларды өзіне алады. Оңтүстік өңірлік қолбасшылық әскерлерінің құрамындағы аумақтық қорғаныс бригадалары оңтүстік өңірдің барлық облыс орталықтарында, Қызылорда, Тараз, Түркістан және республикалық маңызы бар Шымкент қалаларында жұмыс істейді. Жоспарға сәйкес қазіргі таңда командалық тактикалық жаттығулар осы бригадамен өткізіліп жатыр. Оның басты қойған мақсатымыз осы соғыс болады, соғыс кезіндегі әр тәсілді біз осы жаңа осы бейбіт уақытта бәрін талдап, біліп көруіміз керек. Аумақтық қорғаныс бригадаларын орналастыру өңірдің әскери басшылығының жергілікті атқарушы органдармен және күш құрылымдарымен өзара іс-қимылы мәселелерін егжей-тегжейлі талқылау, әскери күштердің де, елді қорғауға тартылатын аумақтық әскерлердің де іс-қимылдарының реттілігін жоспарлауға мүмкіндік береді дейді жауаптылар. Дәулет Акимов, Дина Мухаринова, Владимир Мартыненко, Елдар Төстікбай, 24 News.